Ой. Дүниеге әміршісі, өзіңіз бұйырғандай сергітетін кофе алып келдім. Не дейсің? Естімей қалдым. Кофеңіз, зұлым ием. Әміршім, мұндай диета денсаулығыңызға зиян деп ойламайсыз ба? Көп ұзамай сымбатты денеңізді май басып кетуі әбден мүмкін. Қойш, түр сымбатым келісіп-ақ тұр. Түсінбедім. Мен неге сергіген жоқпын? Адам жасынан қанша қостың? Көп емес тақсырым, қорымыз бітіп барады, ал жалдамалы жұмысшы әйелдер бұрынғыдан да көп ақша сұрап отыр. Есіңізде болса. Бұл ғой басынғандары, үш есе қымбат алады. Оларды қойш, қол шоқпарларымда үнемі тапсырманы орындамайды. Алаңқайдағы жолбарыс енді міне аюды алқаптағыларға көмектесуге кетті. Туыспыз ғой деп жыланға сенім артып едім. Ол да сен маған туыс емессің деп келіспеді. Иә, мәртебелім, дұрыс айтасыз. Неге басқа тәсілді қолданып көрмеске? Өткен жолы басқа тәсілді пайдаланғам. Айтпақшы, оны сенің бабаң ұсынған болатын. Бірақ әлгі қарлығаш бәрін құртты. Аузымды әлі соның қауырсынынан тазалай алмай жүрмін. Ол аз болғанда енді балалар да кедергі келтіруде. Ойлаш, балалар, тіпті батырлар да емес. Беделім түсіп барады. Терезені жап! Бірақ ұлы мәртебелім, бөлмеңіз сасып кетіпті. Жап дедім саған, суық. Ой, ұмытып кетіппін ғой, сізге қонақтар келді. Адамдар тағы сыйлық алып келді ме? Әлде жаңа ізбасарларым ба? Жоқ, шалғай алқаптағы дана ақсақал мен кәрі қарлығаш. Не дейсің? Дана ақсақал ма? Әлгі балаларды үйреткен ақсақал ма? Иә, соның дәл өзі жауыз ием. Бағанада неге айтпағансың? Терезені аш, бөлмені желдетіп қой. Қонақтар келе жатыр. Түх, осыған тұрарлық ақша да төлемейді. Неткен былық. Ұзақ ұйқы саған көмектеспеген сияқты. Тағы ұйықтап алсаң қайтеді. Байқаймын, құйрығыңда қидырыпсың. Имиджің керемет, стилистің жақсы екен. Шайың тамаша екен. Қайдан алдың? Айта алмаймын. Авторлық құқығым жоқ. Соттап жібереді. Шайды әрқашан жақсы таңдайтынсың. Неге әлі айналшықтап отырмыз? Қайдағы шай, қайдағы дастархан? Бұл жауыз ғойдан ақсақал, ол қайта оралды. Қойш, әрине мен жауыз емеспін. Мен қарапайым майдақармын. Жоқ, қарапайым емес. Жаман қылықтарымды тастағанымның құрметіне осы үңгірдің ішінде сүйікті, өзіме арналған мұражай аштым. Қайдағы мұражай қабыршақты құбышық? Дана ақсақал, осылай үндемек отыра беремісің? Мұражайды жақсы көрем. Экскурсия өткізейін бе? Жоқ. Иә, жақсы болар еді. Жүріңдер, сендерге Қытай мен Еуропадағы туыстарымның суреттерін көрсетейін. Үнемі демалып жүрген суреттерін жібереді. Ал сосын бас қызметші маса бәрін көрсетеді. Мына жерді жинап болған соң. Тағы жинау керек. Сонша іздеген жерімізге жеттік. Қане, батылырақ достар, қолымыздан келеді. Иә!